Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар ақпараттармен таныстыратын мен Талант Айымбетов және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Алдымен аңдатпа. 18 жастағы қызды өлтіруге оқталған Астанада мектеп оқушысы көптеген пышақ жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Аталған іске қатысты күдікті ұсталып, изоляторға қамалды. Жамбыл облысында мектеп бітірушілер мінген көлік жол апатына түсіп, жүргізуші қыз көз жұмды. Өзге үш жолаушы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Толассы жауған жаңбыр салдарынан Астанамен іргелес жатқан Қоянды ауылының көшелерін су басты. Салдарынан бірнеше жол жабылып, тұрғындардың жүріп тұруы қиындаған. Белгілі академик, денсаулық сақтау саласының аңызы Төрегелді Шармановты алаш жұрты ақтық сапарға шығарып салды. Теңдесі жоқ ұлы тұлғамен қоштасу рәсімі Алматыда болды. Санада мектеп оқушысын аяусыз пышақтап кеткен адам қолға түсті. Өрімдей қызға жарақат салған күдікті кәмелетке толмаған бала болып шықты. Оны оқу жылы аяқталған күні сөйлесіп жүрген жігіті пышақтапты. Іш түсі, қолы, мойын мен жамбасынан сау тамтық қалмапты. Қазір Назарбаев зияткерлік мектебінің биылғы түлегі ауруханада жатыр. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы оның жағдайы ауыр деп мәлімдеді. Қалалық полиция департаменті аталған іске қатысты тергеп-тексеру басталғанын хабарлады. Қазіргі уақытта кәмелетке толмаған күдікті ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жамбыл облысында мектеп бітірушілер мінген көлік жол апатына түсіп, жүргізуші қыз көз жұмды. Ресми дерекке сүйенсек, ағасының темір тұлпарын айдап кеткен 21 жастағы бойжеткен рөлге ие бола алмаған екен. Ал көлік ішінде болған өзге үш жолаушы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлер олардың жағдайы тұрақты деп мәлімдеді. Белгілі болғандай, жастар Жаңатала Бақтуған бағытында жолға шығыпты. Айта кетейік, жыл басынан бері аймақта тіркелген 449 көлік апатында 51 адам өмірі қиылып, 700-ге жуығы жарақат алған. Toyota Camry маркалы автокөлігінің қатысуымен орын алған жол көлік оқиғасы бойынша қылмыстық іс тіркелді. Автокөлік айып тұрағына қойылып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Атырау облысында су тасқынына байланысты жағдай әлі қауіпті болып тұр. Төтенше жағдайлар министрлігінің ақпарына сай, екі күннен бері Махамбет пен Индер аудандарында жайық өзенінің төмендегені байқалады. Алайда Атырау қаласының өзенінде таңнан бері гидропостардағы белгі 2 сантиметрге артып, 597-ге көтерілді. Осыған байланысты ведомство басшысы жағалауды нығайту жұмыстарын жалғастыруды және қорғаныс құрылыстарының жай-күйіне тәулік бойы мониторинг жүргізуді тапсырды. Еске салайық, осыдан 5 күн бұрын ауыл маңындағы үйінді бөгет шайылып, елді мекенге кіреберіс жол арқылы су жүрген еді. Қазір облыста құтқару жасағы күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Жаһан жаңалықтарына ойыссақ, ақштың Техас, Оклахома және Арканзас штаттарында қатты дауыл тұрып, салдарынан 14 адам қаза тапты. Құйын болған өңірлерде мыңдаған тұрғын жарықсыз қалды. Ал Арменияның солтүстік шығысында Дебет өзені арнасынан асып, кесірінен бір адам көз жұмды. Ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша Дзоргет ауылының 70 тұрғыны эвакуацияланған. Тасқыннан Каркоп ауылында көпір құлап, аймақтағы тас жолдарды су шайған. Әлемдегі ахуалдан бірер ақпар. Арменияның солтүстік шығысында Дебет өзенінің деңгейі көтеріліп, Ванадзор Алаверди тас жолының 31 шақырым су астында қалды. Елді Грузиямен жалғайтын ұзындығы шамамен 50 метр болатын учаске қирады. Тілсіз жаудан өзен бойында орналасқан Каркоп ауылындағы көпір құлап, аймақты толығымен су басты. Алаверди қаласындағы жағдай ушығып тұр. Шаһардағы үйлер мен қоражайларды су басып, жанармай құю бекетінде жарылыс болған. Оған су астында қалған компрессорлардың қысқа тұйықталуы себеп дейді жауаптылар. Ішкі істер министрлігінің ақпаратына сүйенсек, тасқын су болған аймақтардан жалпы саны 240-қа жуық адам эвакуацияланған. Ал Ереванда табиғи апатқа байланысты наразылық акциясы өтті. Көтеріліске 100 мыңнан аса адам жиналды. Оппозиция өкілдері қазіргі премьер-министр Никол Пашинянның отставкаға кетуін және Әзербайжан мен шекараны бөлу процесін тоқтатуды талап етті.
Ал Ақшта қатты дауыл тұрып, салдарынан 14 адам қаза тапты. Ауарай қолайсыздығы Техас, Оклахома және Арканзас штаттарында байқалған. Зардап шеккендердің арасында ашық аспан астында той өткізгендер де бар. Құйын болған өңірлерде мыңдаған тұрғын жарықтан ажыраған. Бір ғана Техас штатында 50 мың адам электр қуатынсыз қалды. Ал халықаралық көші-қон ұйымы Папуа Жаңа Гвинеядағы лай көшкіннен қаза тапқандардың саны 670-тен асқанын хабарлады. Инга провинциясындағы апаттан 4000 адам зардап шеккен, қазірдің өзінде 150-ден астам үй топырақ астында қалып отыр. Лай көшкіннің қалыңдығы кей жерлерде 8 метрге жетеді. Рүстем Айткарым, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы. Алашұрты Қазақ Тағамтану Академиясының президенті, денсаулық сақтау саласының аңызы белгілі академик Төрегелді Шармановты ақтық сапарға шығарып салды. Қазақ медицинасының дамып әлемге танылуына сүбелі үлес қосқан нутрициологияның негізін қалаған ғалым 94 жасына қараған шағында дүниеден озды. Теңдесі жоқ ұлы тұлғамен қоштасу рәсімі Алматыда өтті. Мемлекет басшысының тапсырмасымен академикті соңғы сапарға шығаруға мәжіліс спикері Ерлан Қошанов қатысып, президенттің көңіл айту хатын оқыды. Ұлттың асыл абызы мәңгілік сапарына аттанды. Қазақ тағамтану ғылымның көкжиегін кеңейтіп өшпес із қалдырған алып тұлға Төрегелді Шармановтың дүниеден өтуі қазақ елінің қабырғасын қайыстырған қаза болды. Академик 12 жыл денсаулық сақтау министрлігіне жетекшілік еткен, халықты дұрыс тамақтанып, салауатты өмір салтын ұстануға үндеген ғалым әр қызметін абыроймен атқарып шыққан. 1974 жылдан бері Қазақ тағамтану академиясын басқарып, диетология саласының негізін қалады. Ресми қоштасу рәсіміне парламент мәжілісінің төрағасы қатысып, мемлекет басшысының көңіл айту хатын оқыды. Саналы ғұмырын ұлт денсаулығын арнаған бірегей тұлға биік парасат еседі. Отандық медицинаның алға басуына бар қажыр қайратын жұмсап, көптеген игі іске бастамашы болды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы, ЮНИСЕФ және де басқа халықаралық ұйымдармен ынтымақтастық байланыс орната білді. Айналасына сыйлы ғимаратты ғұмыр кешкен Төрегелді Шарманұлының жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Қазақ медицинасының мақтанышына айналған академик тағамтану саласын әлемдік деңгейге жеткізген. Оның бастамасы арқылы 1978 жылы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ЮНИСЕФтің халықаралық конференциясы Алматыда өтіп, маңызды мәселелер көтерілді. Сондай-ақ ғалым Алматы декларациясының қабылдануынан бұрындық болған Алматы әкімі де тұлғамен қоштасып естеліктерін айтты. 20 жылдан астам менің қасымда болып, қазірде осында естіген жылы сөз қолдағанда жылы сөзбен қолдайтын тұғын. Одан басқа уақыт-уақытымен маған телефонмен звондап басымды көтер. Қиыншылықтар бар, бірақ одан бәрібір сені өтесің деп сенемін. Маған бәрі берген сөздері, ақ тілектері бәрі ол менің жүрегімде. Асыл әке сүйікті ата болып қана қоймай, ақылшы ұстаз болды. Белгілі академиктің жалғыз ұлы дәл осылай деп әкесі туралы естеліктерімен бөлісті. Ол өмірінің соңғы күніне дейін бала шағасына тәлім беріп, немерелерін тәрбиелеуге араласқан екен. Менің асыл әкем мәңгілікке аттанды. Ол енді там қажайып өмір сүрді. Керемет өзі енді өте ақылды, өзі рухы биік, өзі жүрегі кең, ойы терең. Керемет асыл әкем болатын. Бірінші байлық, өзі айтқандай, ол өзің біздің отбасымыз, немерелерін сүйіп, жақсы көріп, сондай енді аяғына дейін бәрімізге мен бақыттымын, бақыттымын, өйткені мен осындай ұрпақтарым бар деп. Сондықтан бізге өте қиын. Бірақ несесін, енді оның өмірі жаласы бар тұр енді. Аңыз болған академиктің негізгі ғылыми еңбектері тамақтану физиологиясына арналған. Ол тек медицина қоғамдастығына ғана емес, халыққа көрсеткен көмегі мен қолдауы ұшан теңіз. Төрегелді Шарманұлы Қазақстан Республикасының еңбек ері атағын алған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ең жоғары дәрежелі ерекшелік белгісі Леон Бернард сыйлығымен марапатталған. Ұлы ұстаз академик Төрегелді Шарманұлыдан айырылып, сонымен қоштасып, халықпен қоштасу ол адамдарды ана дүниеге шығарып салудың өзі оңай дүние емес. Төрегелді сияқты адамдар халыққа зор еңбегі сіңген, ең бастысы ұлы адамет, адамгершілігі мол, жан жағына жұғысты. Жасымыздың кішкене алшақтығына қарамастан құрдасымыздай әзілдесіп,
бір-бірімізден қалжығымыз жарасқан адам еді. Төкөгді мен талай нәрсеге үйрендім. Адамгершілікке үлкенмен кішіменен қалай сөйлесу. Достас кеткеніме 70 жыл болды мен. Сонау 54-ші жылы, 1954-ші жылы Қарағанды медицина институтына барып, мен түскенде бірінші курсына мен барып түсім, сонда ақырғы курсында оқып жүрекін түрі көлді. Нутрициология дейді. Осы нутрициология ғылымын осы Төкөң басқарып, екеуміз осыны ең бірінші, біздің осы Қазақстанда үлкен дәрежеге жеткіздік. Мұндайдан тайсалмай, халық үшін шындықты айту керек деп, батырлықтыға өзді батырлық жасап, бәрімізді соған бейімдеген. Ұлы ұстаз, ғалым Шарманов Төрегелді Шарманұлының есімі халық жүрегінде мәңгі сақталып, әлемнің медицина тарихында алтын әріптермен жазылған. Оның қалдырған жұмыстары келешек ұрпаққа мәңгі үлгі болар сөзсіз. Алматыда Сағадат Нұрмағамбетовті еске алуға арналған бокстан халықаралық турнир өтті. Спорттық додада жеті мемлекеттен 150 былғары қолғап шебері өзара сынға түсті. 13 салмақ дәрежесінде бақ сынасатын турнирдің өтуіне Қорғаныс министрлігінің орталық спорт комитеті ұйытқы болған. Дәстүрге айналған жарыс биыл осымен 27-ші рет өткізіліп отыр. Очень приятно. Армения, Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан және тағы да басқа елдерден келген спортшылардың қолдау көрсетіп, қатысып жатқаны өте қуантады. Бұл турнир бұған дейін де көптеген боксшының жұлдызын жаққан еді. Атаңызға айналған әскери қолбасшы Сағадат Нұрмағамбетовтің есімі осылай дәріптеле беруі керек. Жаңалықтар қызметінің әзірлеген күндізгі шығарылымы осымен тәмам. Қорытынды шығарылым эфирге 19:00-де шығады.